Армысыз әлеумет. Қайырлы таң қазақ елі. Эфирде 24 кезет таңы сіздерді тәтті ұйқыдан оятқан әріптесім Марал Байғара. Таң бозынан тұрып жұртқа хабар таратқан Қайрат Советбекұлы. Сөз басын қайырайық. Тарихтың тағы бір бет ашылды. Америкадан ертедегі қазақтар жайлы көне кітап табылды. Қазақ, сарыарқа, айқақ. Ескіден жеткен газеттер жинақталып, кітап болып шықты. Қолтығын сөгіп жүйріктің елордалық атбегілер тұлпарын аламанға дайындап жатыр. Жамбылдықтар қазан көтерді. Жергілікті жұрт асқамдап жолда қалған жолаушыларға таратты. Америкадан қазақ тарихы жөндегі көне кітап табылды. Жинақ 1925 жылы Нью-Йорк және Бостонда, яғни қос қалада бірден басылып шыққан. Кітапты тапқан сол елде оқып жүрген, оқып қана қоймай, қазаққа қатысты құнды мұраларды зерттеп жүрген журналист Дүйсен Әлімақын. Тілшіміздің айтуына қарағанда, бұл жинақ тек 19-шы ғасырға тән деректер ғана емес, сонау Әмір Темір заманынан бергідегі тарихтан хабардар етеді. Кітап Вашингтондағы католик университетінен табылған. Осы бірі қазаққа керек үлкен дүниені ақыштағы тілшіміз Айжан Садықова көріп келді, бізде көрейік. Болашақ бағдарламасы мен Америка құрама штаттарында оқитын Дүйсен Әлімақын қолы қалт етсе, осындағы мұрағаттарды ақтарудан шаршамайды. Сөйткен еңбегі ақталды. Бір ғасыр бұрын жазылған британдық журналист, тарихшы әрі қоғам қайраткері Ральф Фокстың кітабын тапты. Дала халықтары атты жинақ автордың алғашқы еңбегі екен. Кітаптың ішінде қазаққа қатысты деректер өте мол деп айтуға болады. Ең бастысы кітаптың екінші мұқабасында қазақтың құсбегісінің сүретін салған кәдімгі 1900 жылдардағы қазақтың бейнесі. Мұнда арнаулы тарауы қазақ мінезі деп аталады. Ең бастысы бұдан бұрынғы батыс және басқа елдің саяхатшылары қазақтарды қырғыз тілімен шатыстыра, біресе қырғыз деп жазады, біресе қазақ деп жаңағы ұғым шатастығы бар. Ал мұнда бұл ұғымға жаңағы өте дәлдікпенен баға береді. Батыс зерттеушілер 19-шы ғасырда қазақ халқы жайында түрлі еңбектер жазған. Ральф Фокс солардың бірі. Ол қазақ ауылдарын аралап тұрмыс салт дәстүрін зерттеген. Да, 1534 жылдан бұрын Темірлан қайтыс болғаннан кейін олар далада еркін өмір сүрді. Ол кезде ешкім қазақтарға былайша айтқанда әлі күнге дейін қазақтар өз өмірін өзі өзіне өзі қожа болып өмір сүріп жатты. Автор қазақ жерінде көрген білгенін нақты деректермен жазған. Кітапта 1900 жылдары Арал теңізінің көк теңіз деп атауы, 1916 жылы ұлт азаттық көтерілісінің ақиқаты мен екі ғасыр бұрынғы қазақ әйелінің бет бейнесін суреттеп, халықтың тұрмысын сөз етеді. Батыс саяхатшылар болсын, америкалық саяхатшылар болсын, бәрі 1900-1800 жылдардан бастап қазақ даласына барған. Солардың тарихы туралы, солардың мәдениеті, солардың халқының тұрмыс тіршілігі, саяси жағдайы, олардың көзқарасы, діні, мектебі, пошталық жағдайы бәрі туралы ақпарат жазды. Кітап қып Америкада, Еуропада кітап қып шығарған. Қарым-қатынастың сол кезден басталған айғақтай. Дүйсен Әлімақын не бары 3 айда бір ғана Вашингтоннан қазақ халқына қатысы бар тарихи фактілерге толы осындай бірнеше кітап тапқанын айтады. Ол басқа штаттарда кітапханалар мен мұрағаттарда әлі талай кітаптардың болуы әбден мүмкін дейді. Айжан Сыдықова 24 кезет Вашингтоннан. Зерттеушілерімізге сәттілік тілейміз, тағы да тың дүниелер табыла берсін деген тілек айтқымыз келеді. Енді мерзімді баспасөздің әліппесі болған Қазақ, Сарыарқа газеті мен Айқап журналы енді оқырманға қол жетімді. Ғалымдарымыз көне басылымдарды жинақтап, араб қарпінен кириллицаға түсірді. Себебі қазір араб қарпін түсінетін оқырман тұрмақ ғалым жоқ деуге болады. Оған қоса ақтаңдақ жылдары жарық көрген газет журналдардың көптеген саны сақталмаған. Зерттеушілеріміз олқылықтың орнын толтырып, сүбелі дүние жасады. Нақтырақ айтсақ, 1913-18 жылдары жарық көрген Қазақ газетін жинақтап 7 том кітап шығарды. Айқап журналының 88 саны
2 tom болып басылды. Ал 1917-19 жылдары шыққан Сарыарқа газетінің кейбір сандары шетелдің мұрағатынан табылған. Жалпы шерлі шежіре бағдарламасы аясында 30 том дайындалған. Олар 3 жыл ішінде толықтырылып оқырманға жетіп отыр. Мұраны тапқаннан кейін енді оны халыққа жеткізу бар. Оны мамандарға жеткізу бар, халыққа жеткізу бар. Жағы оны жаңа транскрипция дейді, транслитерация дейді. Енді жан жағы өзі ғылым ретінде қарауға болады. Біз сол екеуінің ортасын ұстауға тырыстық. Оны енді әріп күйінше сөзді өзгертпей қолданып, бір сөз қалай айтылды, қалай қолданып деген сияқты оның формасын сақтап, оның айтылуын сақтап, жазылуын сақтап жеткізу бар. Бәрекелді, көптің қолы түгілі зерттеушілердің қолы жете бермейтін дүниелерді енді кітапханадан немесе үйге алып та оқи аламыз. Ең бастысы, сол кезеңде жазылған мақалаларды зерделеп, оқып, тарихымызды тануға үлкен көмек болды бұл. Енді бұл жайды одан әрі толығырақ білу үшін академиктің өзімен байланысқа шығып көрсек деген едік. Қазір бізбен тікелей байланыста филология ғылымының докторы Ғарифолла Әнес Мырза. Қайырлы таң. Таң нұрлы болсын, Ғарифолла аға. Естіліп тұр ма бізді? Естіліп тұр ма екен? Естіліп тұр. Көріп тұр ма екен, естіліп тұр ма екен? Жақсы, естіліп тұр аға. Енді айта берейік па? Сөйлеп па? Ғарифолла аға, енді сіз... Енді бірінші мәселе жаңағы айтып қалдым ғой, жетіп қалдым. Айта беріңіз. Жеті том қазақ газеті шықты, Сарыарқа газетін үш том қылып жасақтамақшы болғанбыз. Жаңағы бірнеше сандар табылмағандықтан үлкен 808 бет болып, бірақ түгел 17-ші, 18-ші, 19-ші жылға қолымызда бар сандар шықты. Енді мен жаңа қоса кететінім, айқап бұл 5 том болады. Өйткені 1911 жылдан 1915 жылға шығып тұрған болатын. Қазірше 2 ақ том шықты. 1911 және 1912 жылғы нөмірлер. Қалған 3 томы дайын тұр, енді алдағы уақытта шығады ма деген үмітіміз бар. Ғарифоллаға енді... Сұрақтарыңыз болса жауап беріп. Әрине, сұрақ мынандай, енді заманның қиын кезеңінде де, қилы кезеңінде де осы қазақ газеттері шықты. Қазақ, Айқап, Сарыарқа. Енді олар қандай қалаларда басылған дейтін бірінші сұрақ, енді одан әрі қарай қаржыны қайдан алған дейтін сұрақта туындайды. Деректер бойынша енді бұл газеттерді басып шығаруға тек қазақ байлар ғана емес, алаш жұрты жаңағы өзбек, татар меценаттары көптеп көмектесіп отырған дейді. Енді тайтұяқ алтын берген біреулер дейді, бұл рас па? Сол жөнінде не айтасыз? Енді ең бірінші айтайын дегенім, ең бірінші шыққан біздің газетіміз Қазақстан деген газетті әуел Орда деген мынау қазіргі Ордада басталып, Оралда басылған болатын. Ал енді ең бірінші тұңғыш журналымыз Айқап бұл Ресейдің Троицк деген қаласында басылды. Мына қазіргі Қостанай облысында Ырбелес. Ал енді атақты қазақ газеті болса, бұл жаңағы Ахмет Байтұрсыновтың Орынборға көшіп баруына байланысты Орынбор қаласында 13-тен 18-ге дейін шығып тұрды ғой енді. Ал Сарыарқа қаласы кейін Алаш Орданың мына Алаш қаласы ашылғаннан кейін Семей қаласында шықты 17-19 жылдары. Әрине бұл қазақ газетті, тұңғыш газеттерді, тұңғыш басылымдарды шығару оңай болған жоқ. Енді бұл жерде татар ағайындардың өте көп көмек болғанын айтуға тура келеді. Өйткені жаңа Троицк қаласында да болсын, Орынбор қаласында да болсын, Орал қаласында да болсын, бірнеше татар басылымдары сол кезде шығып тұрған болатын. Мысалы, қазақ газеті татардың Уақыт газетінің жанынан шықты. Ал енді Айқап журналы татарлардың Энергия деген баспаханасынан басылып шықты. Бір айта кететін жағдай, Энергия деген баспаханадан басылған сол Айқап журналы бұл түрлі түсті болды. Барлық өздерінің қолдарындағы барлық кассаларын, барлық баспаханалардың мүмкіндіктерін осы Айқап газетіне жасап, Айқап журналы жаңағыдай үлкен жоғары деңгейде түрлі түсті болып шықты. Ал енді қазақ газетіне келетін болсақ, бұл енді біз айтамыз ғой, қазақтың төл энциклопедиясы деп. Бұл 6 жыл бойы шығып тұрған қазақ газеті, енді барлық қазақтың сол кездегі өмірі, тұрмысы, саяси жағдайы, Алаш партиясының құрылуы, біздің зиялыларымыздың қай жерде оқып жатқаны, неге мұқтаж болғаны, олардың жазда келіп, елге келіп,
жаңағыдай мұғалім болғаны, әсіресе Қазақ газетінде тың материалдар көп, бұл енді 16-шы, 17-шы, 18-ші жылдардағы мәселелерге байланысты. Өйткені 16-шы жыл біз тек қана қазақтардың әскерге бармай көтеріліс жасағанын білетін болсақ, енді 17-ші жылғы сандарда бұлардың қазіргі Белоруссия, Украина территориясында қазақтардың барғандығы, оның артынан біздің зиялылардың барып сол жерде ұйымдар құрғаны, оларға халал тамақ пісіретін аспаз дайындағаны, дәрігер дайындағаны, сосын енді көпшілігі сауатсыз адамдар ғой елден барған, олардың кейбір ауру сырқауларын қайтадан демобилизация жасап қайтарғаны, болмаса жасасып кеткен адамдарды қайтарған сияқты өте құнды материалдар бар. Сол сияқты мынау ақпанның көтерілісі, одан кейін қазан көтерілісі, сол кездегі азамат соғыс туралы тың материалдардың бәрі осы әсіресе Қазақ газетінде өте жақсы бейнеленген. Бұл жерде енді Қазақ газетінің ең алғашқы Мұстафа Оразаев деген байдың көмектесуі арқылы Ахмет Байтұрсынов шыққан білесіздер. Екінші жылдан бастап Ахмет Байтұрсынов пен Міржақып Дулатов екеуі азамат серіктігі деген қоғам құрды. Яғни қазірше айтқанда қалай деп айтамыз, мынау жауапкершілігі шектеулі серіктестік сияқты. Соны елдің бәрі ақша жинап 100 сомнан жүздеген адам көп қомақты қаржы жиналғаннан кейін олар өздері баспахана сатып алды. Осындай жағдайлар болды. Жақсы, енді Ғарифоллаға өте қуаныштымыз. Шынымен де бұл керемет жаңалық. Енді бізде уақыттың аздығынан одан әрі жалғастыруға тура келеді. Бұл жөнінде тағы да айта жатармыз. Талай уақытыңызды бөліп тікелей байланысқа шыққаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте таныстырып өтейін. Бізбен тікелей байланысқа шыққан филология ғылымының докторы Ғарифолла Әнес болатын. Жалғастырайық. Алдағы жылы Елорда халықарал көшпенділер ойынын өткізеді. Жүзден астам елден кәнігі спортшылар келеді. Түркі жұртының осы салтанатында өтетін аламанға ат қоссақ деп отырған ағайын көп әрине. Астананың ат белгілері де әлден қам жасап жатыр. Тілшіміз Әлішер Әлидің сюжетін көрейік. Ата бабаларымыз жылқыны ерекше құрмет тұтып, дүбірлі додаларға қоса білген. Тіпті ат болар тайды үйірінде жүргенінен танып, бір үйір жылқыға да айырбас қылған. Қоғам жанарып, атағасында бір-бір жылқыдан тұратын қазақтың босағасында бір-бір темір тұлпардан бар. Десек те, ата дәстүрін жалғап жүргендер де аз емес. Пенсияға шыққан 12 жыл шыққаннан бері осы атпен шұғылданып келем. Неше түрлі ат ұстадық міне. Лаки Глори деген ат болды міне. Президент кубогын ұтып алды Алматыдан. Экспоны ұтты. Бір жылда 4 машина ұтты Лаки Глори. Одан кейін Конор деген ат болды бізде. Конор да машина ұтты, лимузин ұтты. Оның үстінен барып. Одан кейін Король деген болды. Ол да сұмдық ат болды. Енді былтыр міне қыранды алдық. Қаршадайынан атқа шауып, талай жүйріктің қолтығын сөккен ағамыз қазір 70-тің бесеуіне аяқ басқан. Енді шәкірт тәрбиелеп, көрген білгенін өскелең ұрпаққа үйретіп жүр. Солардың алды Мейіржан Тұрғанбай мен Нұрлан Қосалықов. Осы атпен жүргеніме бала күнімнен жүрмін. Біраз бәйге шаптым өзімде. Біраз мәселелер ұттым. Содан осы атпен келіп, қазір осы бақтағанның аттарын дайындап отырмын. Келесі жылға құдай бұйырса жақсы дайындықпен бәйгеде көрінеміз деп үміттенем. Бақыт Торғайыптың атын шығарған қыран атты тұлпар. Биылдың өзінде екі рет бәйгеге қосылып, екеуінде де қара үзіп келіп бас бәйгені алды. Қазірде осы қыранды баптап отыр. Жаз шықса құйрық жалын тарап, шарт түйіп тағы аламанға қоспақ. Енді Алла қаласа биыл келесі жылы көшпенділер мерекесіне сол қосамыз деген ойымыз бар Алла қаласа. Соған қыранды Алла қаласа соған дайындаймыз. Қыран енді көрдіңіздер өздеріңіз қандай ат екен. Польшадан келген мінезі жуас міне көріп тұрсыздар міне. Айсалды аламанға мүшесін көрсеңіздер міне кеуі долат міне. Шоқтықты бота тілсек артын көзінде көрдіңіз міне. Көзінен де жақсы ат екенін байқап тұрсыздар міне.
Kıranda jir ayağı kenigende gana jarata bastaydı. Aldımen ırktev чемпионатына qosat, odan әрі ülken toy tur. Елордада 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына 100-ден астам мемлекеттен 4000-ға жуық спортшы келмек. Нақты 20 спорт түрі бекітілген. Соның ішіндегі атбегілердің елендеп отырғаны бәйге. Жоспар бойынша шақырымына қарай 3-1-дей ұшқыраттар бәйгесі құнан жорға жарыс өтеді. Топ аламан түрлері де бар. Біздің регламентке байланысты дүниежүзілік көшпенділер ойынының осы ұшқыр бәйгеге әрбір қашықтыққа 2 аттан жіберіледі. Бірақ Қазақстан осы ұйымдастырушы болғандықтан әр қашықтыққа 4 аттан қоюға болады. Топ бәйге мен аламан бәйге құнан бәйгелерге басқа елдерден 3 аттан келуге болатын болса, Қазақстан 6 аттан қоюға болады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, қыраннан бөлек қара құс, лашын, баянғасқа атты тұлпарлар келесі жылғы бәйгелерде бақ сынайды. Ер мен елдің атын шығаратын жүйріктеріміз көп болсын. Әлшер Әли, Ақылбек Есімсейітов, 24 KZ. Ауылдағы қаратомалақтарда тегін спорт үйірмелеріне барады. Туризм және спорт министрлігі осындай құжат әзірлеп жатыр екен. Осылайша 2021 жылы президент тапсырмасымен пилоттық режимде қолға алынған жан басына шаққандағы қаржыландыру бағдарламасы ауылға да баратын болды. Мысалға бөлінетін қаржыда жыл санап ұлғая түспек. Мен жайды Нұрғанат Қанапиян мелит. Қазір мыңдаған қазақстандық оқушы тегін спорт секциялары мен шығармашылық үйірмелерге барып жүр. Алайда қоғам белсендісі Қуат Ерғалиев жан басына шаққандағы қаржыландыру бағдарламасына бөлінетін қаражатты ұлғайту қажет деп есептейді. Футбол маманының айтуынша әлі де кезегін күтіп жүрген балалар бар. 23 жылы 91 миллиард теңге бөлінді қазақстан бойынша. Бірақ мен ойлаймын, онда 100% алу үшін, наверное, 250 миллиард па солай керек. Қазір біз мысалы Астанада 52 мың бала барып жатыр. Кезекте спорт бойынша 14 мың бала, ал мәдениет жағынан 12 мың бала. Сонымен қатар қоғам белсендісі бағдарлама қалалық жермен шектелмеуі керек дейді. Ауылдың балалары да бұл жобаның шарапатын көруі тиіс. Енді екі мәселе бар қазір, енді айтқанда. Бірінші мәселе қаржы бөлу, келесі мәселе ол ауылдарға бару. Өйткені қазір мен енді Қазақстан бойынша көріп отырмын, ауылдар әлі дамытылған жоқ. Мынау 50-60 шақырым шықсақ, мысалы Қорғалжын ауданда бір не жоқ, бір секция ештеңе жоқ. Оңтүстікте 7-8 аудан бар, солтүстік облысында ол жерде бір секция жоқ. Ол ауылдарда әлі осы бағдарлама кірмеген. Әрине жауапты министрлікті қарап отырған жоқ. 2021 жылдан бері қалада тұратын мыңдаған бала бос уақытын тиімді өткізу мүмкіндігіне ие болды. Ал келесі жылдан бастап ауылдағы қарадомалақтар да тегін секцияға қатыспақ. Қазіргі кезде жаңағы бұйрыққа өзгертулер енгізіліп жатыр. Бұл қалалық және де ауылдық жерлердегі жан басына шаққандағы қаржыландыру деп екі топқа бөлу. Біз енді пилоттық жоба бұл басында басталды ғой. Қалалық жерлерде және де оның үстіне үлкен мегаполистерде негізге алынды ең басында. Сөйтіп біртіндеп қазір Қазақстанның барлық аймақтары қамтылып келе жатыр. Осылайша біз енді бүкіл ауыл аймақтың өзін қамтамасыз етсек деген алдыға мақсат қойып отырмыз. Жан басына шаққандағы қаржыландыру бағдарламасы мемлекеттік тапсырыс. Астана қаласында 2 жыл бойы арт спорт платформасы қызмет көрсетіп келді. Биылғы жылдың басынан бастап бұл міндет тапсырысты жеңіп алған Даму Бала платформасына жүктелді. Алайда ақша жүрген жерде жұмыртқадан жүн қырыққан пысықтар да жүретіні белгілі. Мәселен, келмеген баланы келді деп көрсетіп, мемлекеттің ақшасын талан-таражға салғандар да болды. Бұрындары тек қана логин парольмен болғасын, сондай фактілер болды. Келмеген балаға қол қойылып, сондай қаражат алған. Оның құзыретті органдармен тексеріс жүргізіліп, өздерінің шешімдерін жеткізілді. Енді қазіргі күні тек қана ЦП-мен. Яғни ата-ана электронды табел толтырады. Қаржы да сол табелге сәйкес төленеді. Қазір Астанада 30 спорт түрінен 945 секция жұмыс істейді. Ескеретін бір мәселе, бір бала бір ғана секцияға немесе үйірмеге тегін қатыса алады. Осылайша министрлік келесі жылда ел көлемінде 500 000 астам баланы қамтуды көздеп отыр. Нұрқанат Қанапия, Диас Қобыланбаев, 24 KZ.
Яндекс такси қосымшасында балалар деген жаңа тариф пайда болады. Осы арқылы жолаушылар арнайы орындағы бар таксиді таңдай алады. Монополияға қарсы агенттік осындай талап қойып отыр. Бәрекелді, бұл әжептәуір жақсы жаңалық екен. Енді балаларды алып уайымсыз жолға шығуға болады деген сөз. Айтпақшы, әлеуметтік желіде осы такси бағасына шағым айтушылар көп. Күн райы күрт бұзылса, немесе көшеде кептеліс болса, жеткізу құны 4-5 есе қымбаттап кетеді дейді жолаушылар. Я бұл рас, өйткені кей ақпарат көзі такси бағасының 11%-ға қымбаттағанын хабарлаған, бірақ соған қарамастан жолаушылардың саны өскен. Әрине, сұраныс болған соң енді баға да артып, таксипарктер нарыққа жаңағы енді әмірін жүргізіп отыр десек те болады ғой қазір. Аузына түскен бағаны айтады, өздері қояды. Енді бұл осылай кете бере ме дейтін сұрақ туындайды көкейде. Әлде бір амалы бар ма? Енді тілшіміз Бекзат Аманды тыңдайық. Сонымен Бекзат, қайырлы таң. Қайырлы таң әріптестер. Иә, енді билік таксиге бағаны не көтер, не түсір деп айта алмайды. Себебі бұл нарық. Бірақ қол қусырып отыруға да болмас. Қымбатшылықты тұсауға әрекет ету керек қой. Қазір осы тақырыпты талқылаймыз. Тай шаптырым жерге тапқан таянғанын түгел төлеп жүрген қазақ елі армысыздар. Эфирде бұл нарық айдары. Елде қымбаттамаған не қалды? Нарық болған соң барлық сала бір-бірімен біте қайнасып жатыр. Бұл құбылыс ақыры такси құнын да қармады. Биыл жеткізу құны 11,3%-ға өсті. Ал такси қызметімен айналысатын компаниялардың табысы 20%-ға артты. Биыл олар 4,7 миллиард теңге пайда тауыпты. Ал жолаушылар саны 40 миллионнан көп, өсім шамамен 4%. Жалпы қымбатшылық 20 өңірдің 18-інде байқалды. Алматыда баға 40%-ға, бірақ секірт Ақтөбе мен Абай облысында да қымбатшылық қысып тұр. Кептелісі көп, ауа райы тұрақсыз өңірдің бірі Астана. Сол үшін елордалықтар таксиге де көп шығындалады. Осы тұрғындарды бірге тыңдайық. Негізі такси мен тұрақты түрде қолдадым, бірақ жаңа таксидің көбіне мына prime time уақыттарында дейміз ғой, час пик уақытында сол кезде жиі қымбаттап кетеді. Өз қалыпты бағасынан 3-4 есеге шығып кететін кездер бар. Кейбір кездерде мысалы жаман ауа райында өте қымбат тұрады. Қанша есе қымбаттайды шамамен? 2-3. Провайдер. Ол жо шетелден келген, Ресейден қайда ол Яндекс. Біз білмейміз. Соны регулировка олар істейді бағалар. Просто бізде басқа вариант жоқ, местный такси жоқ. 5 минуттық жерге 1,5 теңге ол қымбат деп ойлаймын мен. Бывает, что вот к наездарда она да чересчур енді обнаглели, можно сказать. Иә, шектен шығатыны жасырын емес. Әсіресе қосымшалар соңғы уақытта қызыл түсті жиі жағып бағаны қымбаттата беруге әуес болып барады. Ал бұл қаншалықты заңды? Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінде осы сұрақ қызықтырған көрінеді. Монополияға қарсы орган Яндекс таксидің қызметін тергеп бірқатар кемшілік тапты. Нәтижесінде таксопарктердің экономикалық қызметін үйлестіргені үшін және ақпарат бермегені үшін айыппұл салды. Артынша екі жақ бір келісімге келіпті. Енді Яндекс жүргізушілердің де жолаушылардың да құқығын сақтауға міндетті. Мәселен, тапсырыс бағасы 2 есе қымбаттаса, жүргізушілерден комиссия ұсталмайды. Таксишілерге қосымша бонустық бағдарлама енгізіледі. Келешекте олардан алынатын комиссияны азайту да көзделген. Ал тариф көтерілсе, оның себебі тұрғындарға нақты түсіндірілуі тиіс. Бұған дейін бар болған бірге бағдарламасы, тарифі ол жаңартылып, бұрындары мысалы осында кептеліс кезінде, түске уақытта таксидің бағасы қымбаттап кететін еді ғой. Енді сол бірге тарифінің аясында бұл баға, яғни бұрынғыдай асқақтамайды, құны төмен бағамен жүретін болады. Бұл істерді алдағы уақытта арнайы мониторингтік топ бақылайды. Оның ішінде мемлекеттік қызметшілер, мемлекеттік органның қызметшілері, бастамашыл топтар, яғни таксист саласынан келген кісілер және эксперттер бақылайтын болады. Бұл жаңалық өткен аптаның соңында шыққан еді, бірақ бағаға қатты әсері болмады. Заңгер Нұрсұлтан Орынбековтің айтуынша, нарықта ереже сақталмайды. Азаматтардың шағымын елеп ескеріп жатқан ешкім жоқ. Маған бір парадокс, мысалға жекелеген азаматтар білесіздер, аэропорттан шетелдің азаматтарды бір 4000 теңгеге нәрсені 40000 теңгеге әкелетін болса, дереу полиция ұстап, оған жаза қолданып деген секілді әрекеттер жасайды. Ал мынандай заңды тұлғалар осындай бағаны көтерген кезде, есепсіз көтерілген кезде халықтың қалтасына ұратын осындай әлеуметтік жағдай туындаған кезде
үнсіз қалып жатады. Бұл нарық, нарық ол тең конкуренция. Я, бұл нарық. Бағаны арзандатудың ең тиімді тәсілі бәсекелестікті күшейту. Алайда осы такси бағасы қымбаттағанымен жүргізушілер байып кеткен жоқ. Олардың да өз уәжі бар, тапқан таянғанымызды құрал жабдық пен бензинге жұмсаймыз дейді олар. Осының кесірінен такси бағасының өсімін тоқтату оңай болмай тұр. Өйткені бұл нарық. Айтпақшы, бәсекелестікті қорғау агенттігінің өкілдері цифрлық даму министрлігімен бірлесе тәуелсіз аудиторлық компанияның көмегіне жүгінуді жоспарлап отыр. Осылайша тәуелсіз сарапшылар бағаны белгілеу қаншалықты дұрыс жүріп жатқанын анықтайтын болады. Жалпы енді сонда көп сауалға жауап табылары анық. Әзірге мендегі ақпарат осы, әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет. Енді жалпы өзіміз айтып отырмыз ғой, бұл нарық деп жатырмыз. Айдардың атауы да сол, нарық бұл конкуренция, иә? Конкуренцияға тікелей байланысты. Осы тұрғыда енді бір шешудің тағы бір жолы шығар деп ойлаймыз. Енді тағы да бір такси қызметін жасаса, сонда соған Яндекске төтеп беретін бір такси қызметі пайда болса, меніңше бұның бағасы сәл-пәл өзгеру мүмкін шығар. Және ол отандық болса. Енді солай болсын деп тілейік. Солай болсын деп тілейік. Біздің тілегі осы. Рахмет, Бекзат, ақпарыңа. Арнамызға жаңа қосылған барша көрермендерге қайырлы таң дейміз. Тікелей эфирде 24 KZ таңы. Одан әрі жалғастырамыз. Енді бала деген бауыр еді. Қазір кедей кепшіктен бөлек әлемнің ең бай деген 40 елінде әрбір 5-ші бала жақсылықта өмір сүреді екен. Бұл ЮНИСЕФ-тің берген мәліметі. Енді экономикасы дамыған, дәулеті тасыған мемлекеттердің өзінде осындай жағдай. Ашқұрсақ балалардың саны күрт өскен. Кедей елдер десе, бірінші Африка мен Үндістанды еске түсіреміз, ал Европаның Ұлыбритания, Франция, Италиясында оқатты елдерінен не жорық? Осының мән-жайын студиямызға жаңа ғана кірген Фаризадан білсек, сонымен жаңа айттық, енді осы әлі оқатты тәуір мемлекеттерде кедей балалар көп дейдік. Фариза, енді бұған себеп не? Қайырлы таң, әріптестер, біреу тойып секіреді, біреу тоңып секіреді. Не семіздік себеп болып отыр. Енді балалардың нашар өмір сүруіне бұдан да шарттарап айтарында айтатын боламын. Мархабат. Әлемде 1 миллиардтан астам бала климаты қолайсыз аймақта өмір сүреді. Ресми дерек бойынша соңғы 6 жылда табиғат апаты салдарынан 43 миллион бала опат болған, ал қазір 3333 миллион бала аштық зардабын тартып отыр. Су тасқыны салдарынан күніне 20 мың бала жайлы баспанасы мен мектебін тастап кетуге мәжбүр. Ал ішерге асы бола тұра, дүние жүзінде 5 жасқа дейінгі балалар өлімінің шамамен 45% дұрыс тамақтанбау салдарынан болады. Ең сорақысы, одан жыл сайын орта есеппен 5 миллион бала қайтыс болады. 9.3 billion emergency. Қазір 155 елдегі кем дегенде 94 миллион баланы төтенше қаржыландыру бойынша іс-шаралар жасап жатырмыз. Оған арнайы қордан 9.13 миллиард ақш доллары көлемінде қаражат бөлінді. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша әлемде тағамның 30% қоқысқа тасталады. Ақшта бұл көрсеткіш 40, ал Ұлыбританияда 50%-ға дейін жетеді. Еуропада 100 миллион тонна, дүние жүзінде 1.13 миллиард тонна азық түлік ысырап болады. Сосын тоқ бала аш болам деп қайдан ойласын. Газа секторында қақтығыс басталғалы бері 15523 адам қаза тапты. Оның 6387-сі бала. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша, алдағы айда Газа секторында 5000-нан астам бала дүниеге келмек. Бірақ қазір мұнда перзентхана жоқ. Тақауда Әл-Шифа ауруханасында 39 шақалақ шала туған. Оның үшеуі қажетті ауа жетпей шетінеп кетті. Себебі тоқтаусыз шабуылдардың кесірінен ауруханаларда ахуал айтарлықтай нашарлады. Электр қуаты ажыратылғандықтан аппараттар істен шыққан. Газа секторы балалар үшін ең қауіпті аймақ. Мұндағы балалар қатты зардап шекті. Шабуыл, індет, аштық. Бұл жалғаса берсе балалардың психикасы да бұзылады. Дереу қақтығысты тоқтату керек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Газа секторында жұқпалы ауру тарағаны хабарлаған. Елде ауызсу тапшы, азық түлік жоқтың қасы, дәрі-дәрмек жетіспейді. Мамандар кез келген уақытта дерт өршу мүмкін деп ескертеді. Бұл әсіресе бейкүнә періштелерге қиын болайын деп тұр, өйткені мұндағы медицина балаларды қорғауға қауқарсыз.
Былтыр жер бетінде 136 мың бала қызылша дертінен көз жұмса, биыл бұл көрсеткіш 43%-ға өсті. Әлемнің 167 елінде 415 мыңнан астам адам ауру жұқтырған. Мұның сыртында тырысқақта қауіп болып барады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 43 елдегі 1 миллиардтан астам адам осы тырысқақ ауруын жұқтыруы ықтимал екенін ескертті. Оның 4-тен 1 бөлігі балалар арасында тараған. Instability because of conflict and climate. Балалар қоғамның ең әлсіз бөлшегі. Қақтығыстар, табиғи апаттар, түрлі аурудың өршуіне олар төтеп бере алмайды. Сондықтан бүкіл ел бірігіп, балаларды қорғауға тиіс. ЮНИСЕФ енді 17 миллионнан астам балаға қызылшаға қарсы вакцина салуды жоспарлап отыр. 19 миллионнан астам жас оқуға алынуы керек. Ал 26,7 миллион бала мен олардың қамқоршыларына психикалық көмек пен психоәлеуметтік жәрдем көрсетіледі. Тағы 52 миллион балаға ауызсу жеткізеді. Бірақ ЮНИСЕФтің бұл жоспары орындалған күннің өзінде бейкүнә сәбилердің көз жасын тоқтата алмайтын тәріздіміз. Басты уайым осы. Дегенмен бұл шаралар, балалардың игілігі үшін жасалып жатқан бұл шаралар өзінің оң шешімін табады деп сенеміз. Себебі әр бала бақытты, жайлы, жақсы өмір сүруге лайық. Я өкінішке орай вирустарға қатысты бастама нашар, осы елімізде де ахуал мәз емес. Өкінішке қарай қызылша елімізде де өршіп тұр. Ауруханаларда өткен бір-екі айда орын жоқ болды, оны біз де көріп отырмыз. Барлық ата-ана өзіне жауапкершілікті алып, балаларды дер кезінде вакцина салдырса екен деген тілек бізде. Енді одан бөлек жана әлем бойынша қаншама тонна ас ысырап болып қалады екен. Шынымен де өкінішті. Мына жақта балалар жаңағы аштан қырылып жатқанда, мына жақта қаншама тонна ысырап болып жатыр. Әрине осының орны оңалар деген тілек біздікі. Рахмет, Фариза, ақпарыңа. Хабарымызды жалғастырамыз. Еліміздің барлық аумағында дауылды ескерту жарияланды. Солтүстік Қазақстан, Ақмола, Ақтөбе облыстарында қар жауады, Ұлытау, Қарағанды облыстарында бұрқасын. Батыс Қазақстан облысында қар жауып, көктайғақ болады. Маңғыстау, Атырау, Қызылорда облыстарында да көктайғақ, тұман түседі. Шығыс Қазақстанда қолайсыз күн райы болады. Алматы және Жамбыл облысы тұрғындарына көктайғақ туралы ескертілді. Желдің екпіні секундына 28 метрге дейін соғады деп хабарлайды Қазгидромет мамандары. Астанада қар жауып тұр, бұрқасын. Шынымен де таң атпастан қар біраз әбігерге салғаны рас. Енді өткен аптадағы күн райы елдің қай өңіріне болмасын оңай соққан жоқ. Кейінгі күндер әулиеата төңірегі біраз әуреге түсті. Жолаушылар жолдан қалды, тіпті луговой учаскесінде рельстің өзі суыққа шыдамай қақ бөлінген. Теміржолшылар уақытылы қимылдап жолда қалыпқа келтірді. Дегенмен одан кейін де күн райына байланысты пойыздар кешігіп жатты. Көлік жолдары да жабылған. Осы кезде олай былай өтіп жатқан шетелдіктер де ел ішінде жамбылдықтарға шағалай алғыс айтып жатыр. Ел ішіндегі кәсіпкерлер, жол бойындағы ауыл адамдары тоқтап тұрған көлік иелеріне пойыздағы жұртқа ыстық тамақ, ыстық шай жеткізіп берген. Далада қалғандарды үйлеріне қондырып, шағалай қамқор болды. Ал Шу вокзалында жамбылдықтар мыңдаған жолаушыға қызмет көрсетті. Ауа райының қолайсыздығына байланысты көптеген жолаушылар өзінің діттеген жерлеріне уақытында жете алмай, біраз әбігерге түсуде. Осыған байланысты ауданымыздың, қаламыздың тұрғындары бейжай қарамай, ірі кәсіпкерлеріміз, депутаттарымыз бар, темір жол саласының қызметкерлері барлығы бір кісідей атсалысып, осы жолаушыларға ыстық тамақтарын, ыстық шайларын беріп, барынша қолдау көрсетіп жатыр. Марал, жаңағыны өзің айтып өттің, елдің барлық дерлік аймағында дауыл ескерту жарияланды деп. Енді республикалық күре жолдардағы жағдай туралы Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі Динара Қамзанова айтып беруге дайын екен. Тікелей байланысқа қоссақ. Динара, қайырлы таң. Қайырлы таң, Қайрат. Сонымен қандай бағыттарда жолдар жабық тұр қазір, соны айтып беріңізші. Қазақстанның басым бөлігінде қазір белсенді циклон жүріп жатыр. Жауын шашын бұрқасын қар жауып, көктайғақ пен желдің күшеюі байқалады. Циклон еліміздің батысынан
солтүстігіне, орталығына және шығысқа қарай жылжуда. Осыған байланысты біздің Қазавтожол бөлімшелері күшейтілген жұмыс режиміне ауыстырылды. Дәл қазір 250-ден астам техника желіге шықты. Осы салдарынан, осы жауын шашының салдарынан, көктайғақтың салдарынан дәл қазіргі уақытта Жамбыл, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарының 3 учаскесінде жол жабық. Динара, ал Жамбыл облысындағы жағдай қалай болды, тұрақталды ма, жолдар ашылды ма? Осы жайында айтып кетеміз. Жамбыл облысындағы жағдай туралы айтсақ, дәл қазіргі уақытта Жамбыл облысына тиесілі сол аумақтан өтетін Алматы-Ташкент Термез автожолының Кенен ауылынан жаңа Қордай өткелі арасындағы 79 километр жерде жол қардан тазалануда. Осыған байланысты барлық автокөліктер үшін республикалық трассада жол жабылды. Динара, енді жаңа айтып отырсыз ғой, жолдар тазаланып жатыр деп. Техника жеткілікті ма ол жақта, Жамбыл жақта? Техника жеткілікті. Техника дәл қазір Қазавтожолдың 250-ден астам техникасы жұмыс жасап жатыр. Соның 100-ге тақауы дәл сол Қордай өткелі маңында. Ал енді басқа жақтарда да жаға дауылды ескерту жариялап жатқанын айттық. Ол жақтарда да техника жеткілікті ма? Ертең тағы да бір жолдар жабылып қалады дейтін бізде не жоқ па? Үрей жоқ па? Қорқыныш жоқ па? Жалпы біздің республикалық желілер бойынша барлық бөлімшелерде техника жеткілікті, және қызметкерлердің саны да жеткілікті. Бірақ өздеріңізге белгілі, біздің республикалық автожолдардың ұзындығы өте көп болғандықтан, жаңағы жауын-шашынға байланысты, көктайғаққа байланысты кезең-кезеңімен жолдар тазаланып отырады. Осыған байланысты кейбір уақыттарда кейбір учаскелер жабық болуы мүмкін. Жалпы біз осы 16-90-дан бері барлық әлеуметтік желілерде және де ақпараты көздері арқылы барлық адамдарға назар аударып осы алыс сапарларға жүруге шектеу қоюларын сұраған едік. Динара, ал ескертуді елемей жолға шығып кеткен жолаушыларға жылыту орталықтары қаншалықты дайын, және егер жолда қалып қалса қайда хабарласу керек? Осы жайында айтсаңыз. Барлық республикалық автожолдардың желілерінде 121 жылыту орталықтары жұмыс істеп жатыр. Ол жерде барлық жағдай жасалған. Егер жолда қалып қалған жағдай болатын болса, Қазавтожолдың тәулік бойы жұмыс істейтін 1403 колл орталығына хабарласып көмек сұрауға болады. Құрметті көрермен, егер де ауа райын ескермей жолға шығып кетіп жатсаңыз, 1403 қой Динара, иә? 1403 жаға тікелей телефон нөміріне хабарласыңыздар, сіздерді міндетті түрде Қазавтожол құтқарып алады деп айтайықшы, дұрыс қой? Иә, солай. Жақсы, рахмет Динара. Алғыс білдіреміз өзіңізге. Тікелей эфирде болған Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі Динара Қамзанова. Жалғастырайық одан әрі. Шымкентте фосфоршылар сарайының бір бөлігі қирап, үйінді астында 18 жастағы баланың денесі табылды. Жәбірленуші медициналық колледждің екінші курс студенті екені белгілі болды. Оны құтқарушылар арнайы техниканың көмегімен алып шыққан. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметі бойынша оқыс жағдайдан тағы 2 бала аман қалған. Олар нысан қирағанда қашып үлгеріп, сала мамандарына хабар берген. Қайғылы жағдайдан соң қараусыз қалған мәдениет үйінің аумағына арнайы бекет қойылды. Полиция қызметкерлері күзетуге алды. Айта кетейік, 50 жылдық тарихы бар зәулім ғимарат жекенің меншігінде болып, 10 жылдан бері қаңырап тұрған. Әкімдік өкілдері меншік иесімен ортақ келісімге келіп, мәдениет үйін мемлекет теңгеріміне қайтару туралы шешім қабылдаған еді. Осылайша бос тұрған нысанда көпфункционалды жастар сарайы ретінде қайта құру жоспарланған болатын. Қарлан көпірінің құрылысы тоқтап қалды. Сырдарияның арғы бетіндегі 10 шақты ауылды аудан орталығымен жалғауға тиіс өткел, келер жылы пайдалануға берілуі керек. Бірақ 3 айдан бері жұмыс тоқтап тұр. Ал өзеннің арғы жағалауында қалған 11 мыңдай тұрғын қалқымалы қауіпті көпір арқылы қатынап жүр. Қ
қалт-құлт еткен өткел көлікте әрең көтереді. Бірнеше рет сең жүргенде қалқымалы көпірдің өзі су астында қалды. Өзен суы тасса керісінше деңгейі төмен түссе де пантон сыртқа алынып тасталады. Сол кезде дарияның арғы бетіне қоныс тепкен Қожабақы, Бірлік, Өркендеу, Жанкент, Жданов, Бозкөл ауылдары мен аудан орталығы арасында қатынас үзіледі. Көктемде мұздың кетер кезінде, қысқа қарай мұздың қатар кезінде осы екі халықтың бәрі азап шегеді жолдан. Жолда батпақ, мына басы қарай немене көпірінен өту үшін бір 50-60 километр жүреді. Жол нашар, батпақ. Мына жақта жаңағы Әлсейіттің көпірінен өту үшін де сондай. Осы көпірді бітіріп берсе дейміз халықтың тілегі. Мына көпір салынып жатыр деп бір жүрегіміз қолымыз қалып қуанып едік, бұны аяқсыз қалып қойды. Ауырып қалатын науқастар бар, екі қабат әйелдер бар, солар босанатын ететін уақыттарда уже біраз жапа шегеді енді оны. Е, осы көпір салынса деп тілейміз, бала шағамыз бар әйтеуір. Сол жақсы жағдайда өтсек осы көпірден. Күзгі мына көктемгі уақытта қиналамыз енді. Қазалы ауданының 60% егіндік алқабы да сол дарияның арғы бетінде. Қазалықтардың 30 жылғы сұранысы ескеріліп, өткен жылы ұзындығы 260, ені 7 метрлік үлкен темірбетон өткелдің құрылысы басталған еді. Республикалық бюджеттен 4 миллиард теңгеден астам қаржы қаралып, жоба аясында қарланға дейін 2,5 шақырымдық жол салынатын болған. Қазір құрылыс басында меңіреу тыныштық. Мердігер мекеме тамыздан бері жұмысшыларына жалақы да төлемепті. Енді айлығымыз осырғанда 5-ші айға қарап барады ғой. Береміз бірақ деп атыр, соны күтіп жүрміз енді. Сол біздің жұмысымыз. Бүтін жасымыз кетіп қалған адамбыз. Сол жерде күзеттен бөтен жұмысқа жарамаймыз. Қарлан көпірін салуы тиіс құрылыс компаниясы Қазалы қаласы мен Әйтеке би кенті арасындағы 4 жолақты жолды да 4 жылдан бері бітіре алмай келеді. Қазалықтардың талап тілегін арқалап құрылыстағы іркілістің мән-жайын білу үшін облыстық автомобиль жолдары және жолаушылар көлігі басқармасына бірнеше рет сұрау салдық. Алайда әкімдіктегі транспорттық инфрақұрылым саласына жауапты шенеуніктер болса, түсініктеме беруден бас тартып отыр. Қамбар Бекенов, Ахан Алиев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет. Құрметті көрермен, бүгінге айтарымыз осы. Я алда орыс тіліндегі жаңалықтар, яғни Утро 24 KZ-ті сіздерге таныстыратын Лунара Бекбосинова және Арстан Балтин арнадан алыстамаңыздар. Аман сау болыңыздар.